Фотостудияға бармай-ақ дәл осындай суретті қалай жасаймыз? Ол үшін Фотолаб программасын жүктеп аласыз. Ішіне тіркеліп кіргеннен кейін осындай терезелер ашылады. Барлығына кіріп шықсаңыздар болады. Осылай лентасына кіріп, жоғары жақтан өзіңіз қалаған «Қазақ стайл» деген сөзді жазасыз. Неше түрлі қазақи нақыштағы қыздардың фотосын тауып береді. Соған өзіңіздің кез келген суретіңізді қоясыз. Мысалы, бір қыздың суретін қоямыз. Мінекей, дәл осылай қылып шығарып береді. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыз. Тағы да пайдалы кеңестермен бөлісетін боламын.